Қазақстанның Қытаймен шекаралас жатқан Алтынкөл станциясында елімізде теңдесі жоқ көлік-логистикалық орталықтың құрылысы аяқталып келеді. Жаңа контейнерлік терминал іске қосылса, Қазақстан аумағы арқылы тасымалданатын транзиттік жүктің көлемі арта түспек. Толығырақ тілші материалында. Темір жолдарының табаны тар болғандықтан қытайлық пойыздар осы жерге келіп тоқтайды. Алтынкөл мультимодальды терминалы контейнерлерді кең табанды пойызға тиеген соң жүк Ресей мен Беларусь арқылы Европаға жол тартады. Терминал платформасының ұзындығы 865 метр. Бұл жерге 55 вагон сияды. Ал мынандай алып 2 кран сол 55 контейнерді небәрі 3 сағаттың ішінде басқа пойыздарға тие алады. Болашақта мұнда 100-ден аса адам еңбек ететін болады. Терминал тәулік бойы жұмыс істейді. Салмағы 340 тоннадан асатын крандар Австриядан алынған. Олар жылына 200 мыңнан астам контейнерді немесе 3 миллион тонна жүкті тиеп түсіруге қауқарлы. Бұл бірегей терминал. Құжат айналымын шапшаңдату үшін терминалда озық ақпараттық жүйе қолданылады. Болашақта жүктерді рәсімдеу тек онлайн режимде жүреді. Алтынкөлдің жазы ыстық, қысы қытымыр, ал жері құмдау, сондықтан ең сапалы құрылыс материалдары пайдаланып, озық инженерлік шешімдер қолданылуда. Құрылыс жұмыстарына 3 жыл кепілдік береміз. Сапаға ерекше мән бердік. Барлық жұмыстар еуропалық инженерлердің техникалық қадағалауымен жүргізіледі. Құрылыс жұмыстары аяқталып қалды. Санаулы күннен кейін крандар толық іске қосылады. Операторлар дайындықтарын пысықтаған соң терминал алғашқы жүк пойызын қабылдай бастайды. Ұлан Нарынбек, Нұрдәулет Жақсыбаев, 24 KZ, Алматы облысы, Алтынкөл станциясынан.